Әділетті Қазақстан идеясының авторы, қоғам белсендісі кәсіпкер Асқар Омар өткен жылдың 27-ші қыркүйегі күні алаяқтық жасады деген айыппен қамауға алынған болатын. Осы уақытқа дейін іс басқа сипат алған жоқ. Кеше апелляциялық сот өткен болатын, бірақ Асқар Омардың жақтастарын да, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерін де сотқа кіргізбеді. Асқар Омардың соған несіне ісіне байланысты апелляциялық сот болады деп сағат 4:30 болады деп хабарлаған болатын. Сол бойынша мен сағат 4:00-де осы жерге келдім. Мына жерде тұрған қауіпсіздік қорғау қызметкерлерінен сұрағанда кеңсеге бар деді. Кеңсеге барсам олар графикті қара деді. Графикте қарағанда ешқандай таба алмадым Асқардың сотын. Соны күтіп тұрдық. Сосын басқа міне қоғамдық белсенділер келді. Бірақ ешкімді шақырған жоқ, хатшы келіп түскен жоқ, бізді шақырған жоқ. Енді міне сағаттың уже 5-ке дейін тұрдық, ол уже бәрі не жарияланып қойды, өзгеріссіз қалды деп. Жаңа ғана біз 100 рет шақыртып, 100 рет хабарласқаннан кейін ғана хатшысы келді де, бізге ешқандай дұрыс жауап бермей, не түсіндірмей кетті де қалды. Бұл енді біздің жаңа Қазақстанның соты осындай міне. Мен хатшы, есімім Перизат болады. Сіз келген кезде бізде уже оглашение болып жатты. Бізге до этого сағат 4:30 ровно бастадық. Бізде біз 4-те келдік. Бізге ешкім айтқан жоқ. Сіз келген кезде, сізде ашық сот өтіп жатыр, дұрыс па? Біз сағат 4:30-да біз осында болдық. 4-те мына кісі келді. Неге сіздер жауап бердіңіз? Неге сіздер кіргізбедіңіз? Бізге бізді до этого ешкім айтқан жоқ. Бұл процеске қатысады деп. Ашық сот не үшін? Бізде Zoom, бізде жоқ, түсініп тұрмын, қараңыздар. Бізде Zoom арқылы болады. Материал бізде ұзақ қаралмайды. Ары кетсе 15-20 минут. Енді ол қандай оглашение болды? Не болды? Өзгеріссіз қалдырды бірінші инстанцияның шешімін. Статьяны айтып беріңіз, қалай болды, не болды? Постановление салынады базаға. Мен сол кезде жіберемін. Сіздерге де. Мен қалай айтам? Просто істі білесіз ғой, неге жауап бересіз? Істі білемін. Өзгеріссіз қалдырды. Мен қазір процеске баруым керек, 5:30-да. Ну как? Бұл жауап емес. Перизат. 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 Мы пришли сюда, нас послали то в канцелярию, никто ничего не знает. А зачем тогда здесь работают? Там рассмотрение дел на стене, ничего не оформлено. Мы хотели график посмотреть, и в графике везде все пусто, никто ничего не знает. Если они не знайкины, пусть сидят дома. За что они здесь работают? Если они не знают, зачем они здесь сидят? Секретарь вышла, пык-мык, два слова связать не может, что-то мычит непонятно. Она и разговаривает, что-то какая-то вся перепуганная, статьи она не знает, ни статьи не знает, ни дела не может рассказать. Она слышала, и почему нас на открытый суд не запустили? Анда бар, мында бар, дед. Мне мінжердегі азам, не отырған қызметкерлерде бізге ештеңе түсіндіріп айтқан жоқ. Мне Асқар Омарды қолдаушыларымыз келіп тұрмыз, осындай болып тұр міне. Енді біз қандай үміт, қандай бізге қайыр бар? Деп ойлаймын мінекей. Жаңа Қазақстан, жаңа соттың түрі, ашық соттың түрі осындай болды мінекей. Қазақстанның соты, әділет сот, әділ сот деп айту қиын. Себебі әлгінде ғана келген хатшысы дұрыс жауап бере алмады. Невнятно, мыңғырлап тартып отырды осы жерден. Толық, дұрыстап, адам сияқты, бәленіші статьямен, бәленіші пунктымен деп айтса, оны айтқан жоқ. Себебі өзі білімі тайыз екенін көрсетіп тұр. Вчера по делу Асқара Исаевича, по его обвинению в рамках уголовного дела, который возбудил Департамент экономических расследований города Астаны, не допустили на слушание граждан, которые хотели услышать доказательства и обоснования судей, отказывающие в смене пресечения на домашний арест, потому что Асқар Исаевич тяжело болен, онкобольной человек. Поэтому мы обращаемся к администрации городского суда Астаны, чтобы они обеспечивали гласность, допускали слушателей на все судебные слушания, которые идут в отношении Асқара Исаевича, и все, кто против рейдерства в Казахстане. Я считаю, что в отношении Асқара Исаевича есть два намерения у власти. Это первое – подавить средства массовой информации, потому что он является учредителем Ель-Медиа. И второе – рейдерским способом отнять его бизнес.